Бүгін Елордада қоғамды көліктер қайта жұмысын бастады. Шахарда бір ай бойы автобустар жүрмеген еді. Барлық санитарлық талаптарды сақтау басты міндет. Автобус іші 50%-ке ғана толығуы шарт. Қазір аялдаманың бірінен тілшімізі Гүлзия Нақыпқызы тікелей қосылымға шығып тұр. Гүлзия, қоғамды көліктерде санитарлық талаптар сақталып жатыр ма? Рахмет, қайырлы күн, Марал. Я біз қала ішіндегі аялдамалардың біріндеміз. Бір айлық үзілістен кейін таңғы 6-дан бастап қоғамдық көліктер жүре бастады. Санитарлық талаптардың толықтай сақталып жатыр деуге негіз бар. Себебі біз осы жерде болған 2 сағаттың көлемінде ешқандай адамдардың тәртіпке бағынбай, бетперде тақпай автобусқа кірем деп жатқан кездестірген жоқпыз. Сондай-ақ автобустардың тек алдыңғы есігінен ғана кіруге рұқсат бар. Тек таңғы 6 мен 9-дың аралығында қоғамдық көлік жүреді. Сондай-ақ барлық санитарлық талаптар қатаң сақталуы керек. Егер жолаушы маска тақпаймын деп қарсылық танытып жатса, автобус жүргізушісінің көліктен жолаушыны түсіруге толық құқығы бар. Және де ақшаларды қолма-қол төлей алмайды, себебі барлығы картамен немесе телефондағы арнайы қосымшамен ғана төлейсіз, адамдармен байланыс болмау үшін. Осылай қарастырылған, қазір енді жолаушылардан сұрап көрейікші. Камераны көріп қашып жатыр. Жақсы, қазір бұл маңға автобус та келіп тоқтамай жатыр, бірақ дегенмен 50%-ке ғана автобус іші сыйымдылығы толу керек. Лық толып бара жатқан автобустарды кездестірген жоқпыз. Барлығы санитарлық талаптарды сақтап жатыр. Саламатсыздар ма? Біз тікелей эфирдеміз, хабар 24. Жақсы. Қазір қоғамдық көлік келіп жатыр. Бір 30 секунд уақытын алып, автобус жүргізушісінің өзінен сұрап көрейік. Сондай-ақ, ешқандай есіктерін аялдамаға келіп әлі ашқан жоқ, тек алдыңғы есігін ашып адамдарды кіргіздіреді. Саламатсыз ба? Хабар 24, біз қазір тікелей эфирдеміз. Сұрайықшы бір екі ауыз сөз. Барлық санитарлық талаптарды сақтап жатыр ма адамдар? Маска тақпай кіріп жатқандар бар ма? Пока бәрі де тағып жатыр масканы. Бәрі де как положено кіріп жатыр. Енді сіздерге антисептика құралдарын дайын ба? Берді ма барлығын? Дайын. Бәрін де берді. Бәрі де дайын. Адамдар көп пе? Жоқ, сондай көп емес қазір. Орташа. 50%-ке ғана толтыруыңыз керек, иә? Иә, 50%-ке ғана толтырып жатырмыз. Рахмет сізге. Мына автобус ішін көрсеңіздер де болады. Автобус ішінде ешқандай жолаушы жоқ деуге болады. Жалпы адамдардың аз екенін осыдан байқауға болады. Біз уақытын алмайық автобустың. Мына Марал, қоғамдық көліктердің толасы жүріп жатқанын көріп тұрмыз. Адамдардың толып автобусқа мініп жатпағаны таңғаларлық жағдай. Әрине, себебі бұл аялдамада ылғи автобустардың іші лық толып кететін. Марал, сөз кезек өзіңізде, сұрақ болса, мен жауап беруге дайынмын. Гүлзия, ақпаратыңызға көп рахмет. Тікелей байланыста болған әріптесім Гүлзия Нақыпқызы.